амансыздар. Бұл Жан Жылуы, біздің бүгінгі кейіпкеріміз. Қоларбада отырып билеуден Қазақстан құрамасының мүшесі, дизайнер, кәсіпкер, ең бастысы Қазақтың қайсар қыздарының бірі Әйгерім Болатова. Әйгерім Болатова 26 жаста. Ол осыдан 4 жыл бұрын Өскемен қаласынан Елордаға қоныс аударған. Қазгуда оқып жүргенмін. Сол денсаулығыма байланысты аварияға түскеннен кейін енді оқуымды аяқтай алмай қалдым. Астанаға көшем деп шешкеннен кейін мен ойладым, енді мен барғаннан кейін жұмыс істеуім керек қой, не істесем болады деп. Ол 20 жасында жазатайым жол апатына ұшырайды, төсек тартып жүруден қалады. Осы сәт шешуші кезең еді. Ары қарайғы өмірдің қай арнаға бұрылуы бәрі-бәрі Әйгерімнің өзіне ғана байланып тұрды. Содан кейін өзім үйде отырып интернеттен неше түрлі енді киімдер көресің ғой, әдемі әдемі, соны қайталап көрейінші, мен енді қолымнан келеді ме екен деген ой болды. Солай бастап кеттім. Негізі өзіме бір кардиган қатты ұнап еді, соны тоқығам. Содан кейін құрбым келді да, ой маған сата салшы, өзіңе тағы тоқып аласың деді. Сен жақсы деп ойланып, ой қалай сатамын деп басында ой болды енді. Сонда болмай, жоқ жоқ, мен осындай бұрыннан бері армандап жүр едім деп. Сол кезде мен, маған ой келді, сонда осымен не осылай енді жұмыс істеп ақша табуға болады екен ғой деп. Үйден шықпайтынмын. Қазір айтамын ғой, көбісі сенбей жатады, басында мен үйден шықпайтынмын. Ой жоқ, мен тұрған кезде бірақ шығам, өз аяғыммен бірақ барам деп сөйтіп жүрдім. Ол әр адамда сондай ой болады. Мойындау керек, қабылдау керек. Осы жол апаты болғаннан кейін біз енді отбасымызбен барлығымыз абдырап, көңіл күйіміз түсіп, не айтарымызды білмей қалдық. Сол кезде әпкем керісінше бізді қолдады, біз оны қолдау керек болатынбыз негізінде. Сол кезде енді таң қалдым әпкенің күш жігеріне. Сөзбен айтқаннан гөрі ол маған іспен көрсетеді оны. Сонысы ең маңыздысы деп ойлаймын. Одан кейін енді кейде ерініп тұрғанда әпкеме сондай маған бір итеріп жерші, мені бір жасағым келіп тұрған жоқ осының деп. Сол кезде енді сөйлесіп ақырын мені соған жұмысқа итермелейді, еңбекқорлыққа. Әйгерім үшін өз кәсібін дөңгелетіп әкету қиынға соқпады. Өйткені тоқу тігу оның жанының қалауы болды. Тынымсыз тірлік қана алға сүйрейтінін, өткенді ойлап отыруға мұрша бермейтінін білді. Сөйтті де еңбектенуге көшті. Тоқумен негізі 4 жылдай болды. Енді тоқып бастағаныма деп. Ал машинка алып уже тапсырыс бойынша дүкендерге немесе солай тоқып жүргеніме 2 жылдай болды. Айтады ғой, арман өзі орындалудың жолын табады деп. Негізі солай екен, енді жалғастырып келеміз. Жалғап, бір-біріне жалғап, тігіп үйренеміз. Кейде адамның жан жарасын музыкада емдейді деп жатады. Қызығушылық гитараға, осындай би өнеріне кейін пайда болды ма? Жоқ, музыкаға негізі бала кезден бар. Енді әкемізден көргеніміз ғой. Әкем әрдайым үйде домбыра тартып отырады. Сол кезде домбыра үйрендік. Уже өсе келе міне гитараны абайдан кейін үйрендім негізі. Көңілдің қылын шертетін нағыз емдеуші, иә? Иә. Сіңлің ғой, иә? Иә, мен туған сіңілім Аружан. Аружан. Иә. Жасым 10-да болған кезде. Өмірге келді. Мен бір өмірімдегі ең бақытты күн осы күн. Қуанышым ішіне сыймай, көшеде өтіп бара жатқандардың бәріне менде сестренкам туды деп. Осы 6 жылдың ішінде мен көп нәрсені ұқтым, көп нәрсені үйрендім. Енді проблема деген ол кез келген адамда болады. Мысалы үшін менің проблемам ол коляскаға отырып қалған деп айта алмаймын. Сондықтан тек қана адам себеп іздемеу керек. Ой, мен коляскаға отырдым, жұмыс істей алмаймын, немесе спортпен шұғылдана алмаймын, оқу бітіре алмай қалдым, дипломым жоқ, жұмысқа кіре алмаймын деген. Оның бәрі бір адам өзіне
повод іздеп тұрады. Мүмкін емес нәрсе жоқ осы өмірде. Мақсат қою керек, жұмыс жасау керек, сен жақындарыңды ойлау керек. Қайда жүрсең де, не істесең де, айналаңдағы адамдарды ойлау керек. Сен оларға қалай қиыншылық көрсетпей. Мен соны ойлаймын, мен не істесем де, мен ата-анамды ойлаймын. Иә, еңбекқорлық, межелі мақсат, сүйікті ісіне деген махаббат. Бұл Әйгерімнің бойында бар қасиеттер. Оның жетістікке жетудегі сыры да осында жатса керек. Тоқимын деп айтқан кезде, енді ол не серьезно естіледі да кейбір адамдарға. Ал оның артында үлкен жұмыс жатыр негізі. Неше көз аласың, неше рет тоқисың, сонда үлкен мимен жұмыс істейсің. Машинкамен отырғанда андай күш жұмыста керек, күш салып жұмыс істеу. Енді сондай бір тоқиын деген кезде адамдар, о, маған тоқып берші деп айтатындар бар. Мен ойлаймын, сендер білесіңдер ма, мен қанша сол үшін. Дайын затты тапсырушыға берген кезде, солардың қуанғанын көргенде, жаңа қиналғанымның бәрін ұмытып кетемін. Ол қазір өзі ғана шұғылданып қоймай, бұл істі өзгелерге де үйретіп жүр. Бос уақытында бар білгенін оқушылармен бөлісуге тырыса. Мен Әйгерімнің оқушысымын. Міне бір жылдай болды, мен тоқуды үйренгім келіп, тоқуды жақсы көріп, Инстаграмнан тоқуды үйрететін мұғалімді іздеді бастадым. Шынымды айта керек, оқытушы өте көп болмады, бірақ Әйгерімді көріп, бұлай айтады ғой, бірден сол кісіден үйренгім келді. Дайректіға оған жаздым, мен сіздің оқушыңыз болғым келеді деп. Әрине, келе ғой деп бірінші кездесуімізді өткіздік. Бірінші кездесуімізден бастап өте ашық, андай позитивті адам екені көрім тұрады. Неге Әйгерімге келгім келіп отырады? Себебі ол тоқығанда оның егжет-тегжелерін бәрін айтып береді, өзінің оқып білгенін бәрін айтып береді, бұлай қалдырып қойу деген жоқ. Әйгерімнің әр сабағынан шыққанмен кейін бір құштарлық сезіммен шығасын, күш-қуат беріп отырады. Әр сабағынан кейін бір жаңа бірінке не үйренсем екен деген сұрақ қойып отырам өзіме. Өмірге деген құштарлығы үшін мен оған рахмет айтқым келеді. Осымен жеткілікті онда? Әрінде күліп, қалжыңдап, сөйтіп жүреді да өмірге деген көзқарасы сондай позитивті. И өзім мен сондай отбасында өстім. Расымен де өте мықты адам. Әрдайым достар болсын, жанындағы адамдар болсын, ата-анамыз болсын. Көңіл күйі ең жоғары деңгейде позитивті, әрбір нәрседен плюс жағымды жағын іздеп тұрады. Сонысын айтып, маған тірі мотиватор. Ата-анамыз жұмыста көп болды да, мені әпкем және ағам көп қарады. Және де әпкем айтам деп отырады, мен енді бала кезімде ангинамен көп ауырдым. Сол кезде жанымда отырып, неге ару жаным ауырады, одан да мен ауырсам ғой деп сөйтіп отырады екен. Одан кейін кез келген жерде құрбыларымен шықса да, қайда барса да мен өзімен алып жүретін. Кейіпкеріміз уақытты бағалайды, әрбір минуттың қадірін біледі. Күнін, сағатын жоспарлап үйренген, бос жүріске бой алдырмайды. Күніне 5 сағат ұйқы, қалған уақыты жоспарлы жүйемен жылжиды. Күніне бір сағат, екі күнде бір сағат болсын тұруға тырысам. Денсаулыққа пайдалы тұру керек, қан айналымы дұрысталынады. Сол кезде енді өмірімнің бір минут уақытын мен босқа өткізе алмаймын да. Кітап оқып тұрам. Негізі ағылшын тілінде кітап оқыған жақсы көремін. Қазір осы кітапты оқып жатырмын. Немесе ноутбукпен жұмыс істеп, программамен эскиз, выкройкалар жасаймын, немесе тігіп тұрамын. Мен мүмкіндігі шектеулі жандарды бір спортта жетістікке жетіп, немесе өз бизнесін ашып, немесе бір өнерге, өнер саласымен айналысады, солай танылғанын қалаймын, өйткені біз деген көрсету керекпіз. Әйгерім өзін түрлі жарыстарда сынап жүр. Сондай байқаулардың бірі Елорда жастар премиясы. Ол бұл байқауға жас кәсіпкер номинациясы бойынша қатысқан. Маған бір таныс қыз жіберді де, осындай жоба болғай жатыр екен, қатысып көрсеңші деп. Іріктеу кезеңінен
финалға өттің деп маған хабарласты ұйымдастырушылар. Одан кейін келесі кезектің тапсырмаларын орындап, жеңіске жеттім. Айгерім Болатова! Қош өмектілеріңіз! Сұлулыққа құштар кейіпкеріміз спорттық жаттығулармен де жиі шұғылданады. Салауатты өмір салтын ұстанып, дене бітіміне ерекше көңіл бөледі. Жүріңіз Ақпая, мен сізге өзім спортпен шұғылданатын жерді көрсетейін. Қайрат Серетаевич. Қайрат Серетаевич деген кісі осында жерді ашты. Паралимпиадалық орталық. Мемлекеттік емес, иә? Жоқ, мемлекеттік емес, иә. Көптеген түрлі спорттың түрлері бар, коляска мінді бар, паралимпиадалық спорт түрі боча деген естіген шығарсыз, пара каратэ, тэквондо, осындай міне зал жаттығу жасайтын. Көбінесе спорттың қай түрімен айналысасыз? Мен өзім биге келемін, және де бочаға. И әр келген сайын міндетті түрде залда жаттығу жасап кетемін. Денсаулыққа да пайдалы. Турникке тартып аласыз ба? Иә, турникке тартып аламын. Неше рет? 7 рет тіпті. Иә, 7-8 рет. Қараңыз қандай түрі, иә? Иә. Қандай айналым жақсартуға және омыртқаға, иә? Омыртқаны созады. Иә. Омыртқаны созады, қан айналымы. Ендеше бастайық. Сөзден іске көшейік. Көрейік ендеше. Түріңіз айтайық. Арнайы сіздерге жаттықтырушылар бөлінген ба? Иә, иә, осы жерде үнемі жаттықтырушылар келеді. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Ұлттық арна, Қазақстан телеарнасы, Ақпаян. Жаттықтырасыз ба? Ендеше көрейік бірге бастайық жаттығуымызды. Уақытсыз ба? Осы қанша уақыт болды спортпен айналысып бастағалы? Негізі енді спортпен өмір бойы айналысам десем де болады. Авариядан кейін да мен ең бірінші қабылдаған емім ол спорт. Оңалту деп айтады ғой, реабилитация. Осындай центр бар, келіп заниматься етуге болатын. Мен барлық адамдар спортпен айналысса ғой деп ойлаймын. Шақырамын. Спорт деген ол энергия береді. Мен әсіресе таңертең келгенді жақсы көремін, содан кейін күні бойы бір көңіл күйім көтеріңкі болып, күшім көп болып, бір сондай жақсы әсер аламын спорттан. Менің аяғыма тұрып кетуіме себеп болып жатыр деп айта алмаймын, бірақ өзім күту үшін қолым мықты болады, корпус арқаны ұстау, мысал үшін көптеген адамдар авариядан кейін өздері отыра алмай қалатындар көп. Шынында да мен кіріп келгенде ойлағанмын, мемлекет осыншалықты барлық жағдай жасаған екен деп. Қарап тұрсам, бір ғана адамның осы мүмкіндік шектеулі адамдарға жасаған жағдайы, иә, тегін осының барлығы, жаттықтырушылардың көмегі, иә, тегін осыны жаттығу, барлығы тегін, иә, тегін. Әрдайым мына центрде істейтін адамдардың өзі күліп қарсы алады, бәрімен тіпті дос болып кеттік десек те болады. Қорбада отырғаныңызды ұмытып кететін кездер бола ма? Негізі үнемі солай деп айтсам болады. Көптеген андай тіпті бір билейтін жерлер болады ғой, көптеген адамдар билеп жүреді, солардың ортасында мен арбамен жүре беремін. Өзім де арбада отырмын ау деген бір ойда келмейді. Де болады әрине, бір жерге қиналмай жатасың ғой, лестница болады немесе бір сондай кездерде ойлайсың әттең деп. Басқа кездерде мүлдем ойламаймын. Менің мақсатым, мен коляскаде отырсам да адамдар маған аянышпен емес, қуанышпен қарайтындай. Қызығып қараса. Иә, қызығып қараса деп ойлаймын. Өзіңіз түйсінген, ұққан өмірде жол апатына дейінгі, жол апатынан кейінгі жағдайларда көбінесе нені ұқтыңыз, нені түсіндіңіз өзіңіз? Адамдарға бұл өмірде ең басты қажеттіліктер, құндылықтар не екен? Осы өмірге деген көзқарасым өзгерді, құндылықтар өзгерді әрине. Және де өзім сабырлы, шыдамды, енді мінезім де өзгерді деп айтсам болады. Қарап тұрсаң, бос уақыт қалдырмауға тырысасыз, иә? Суда жүзесіз, спортпен айналысасыз, келіп осында жаттығулар түрлі, тігін тігесіз дегендей ғой. Соның барлығына сіздің келуіңіз ол бір мәжбүрлік болды ма? Жоқ, мен негізі бәсекелес болуым керекпін, ешкімнен кем қалмауым керек деген. Жоқ, әлде екінші өміріңіз басталғанда сол
өзіңізді таптыңыз ба? Қайсысы осы жақынсыз? Мен жалпы анама тартқан шығармын, жалпы өзім пысық адаммын. Бірақ осы жағдайға түскеннен кейін, оқуымды бітіре алмағаннан кейін, мысалы үшін менде бір ой болды. Адам үнемі себеп іздеп тұрады, ой, мен диплом жоқ, мен жұмыс істей алмаймын деген секілді. Сол үшін ойладым, мен енді ата-анама бір жағынан көмектесіп, өзімде енді адам жас, жұмыс істейтін жасқа жеткеннен кейін жұмыс істегім келеді. Біреудің соңына қарағым келмейді, масыл болғым келмейді. Әрине ол қызық, өзің бір кішкентай жетістікке жеткен сайын одан ары андай бір өзің әсер алып, істегің келіп тұрады, шабытым бір оянып. Неден бастау керек екен? Бәрімізді де кәсіп ашқымыз келеді. Кейде көзі тақпайсын. Бастау керек. Әйгерімнің белсенділігі, өмірге деген құштарлығы, айналасындағы жандарға шабыт сыйлайтыны сөзсіз. Қайсар қыздың ерік жігері өзгелерге үлгі боларлықтай. Көрсеткім келеді, мен үлгі болғым келеді. Енді мүмкіндігі шектеулі жандарға да, немесе дені сау адамдар бізге қарап, мотивация алса, ой деп ойлаймын. Одан кейін әрине енді ол ішінде жатқан оның көп ешмеген дәлелдегім келетінде адамдар бар ма? Дәлелдеп көрсеткім келетін. Қаттығып музыканды аузын шығарып қойып, өлең айтып, сөйтіп жүрген жақсы көремін кешке. Демалған кезде киноға барған жақсы көреміз. Құрбыларыммен жиналып, айнаға қарағанда әдемі болып тұрсаң, көңіл күйіңді көтеріліп қалады ғой. Мен және айналадағы адамдар сен саған қарағанда, арбада отырсаң да бір аянышпен қарамайды. Керісінше, не деген әдемі қызды неге отырып қалды екен деген секілді бір деп солай ойлайды. Мені көбісі сұрап жатады, сен аяғыңды ауыртып алдың ба деп, андай бір уақытша отыра қалған деп. Ал әйгерім, сізбен бүгінгі сырымызды айттыңыз. Рахмет. Алдағы сізге өміріме бәріне сақтық тілеймін. Рахмет. Рахмет. Өте қуаныштымын сіздермен. Алтын сағатында жүргенім. Рахмет. Ал жақсы. Өзімді жетілдіріп, ары қарай тек мектепке жүремін. Рахмет. Ал жақсы. Абайлап жүр. Жақсы. Талдырмаш нәзік бола тұра таудай ауыртпалықты көтере білетін адамдар болады. Әйгерім солардың бірі. Қиындықты да күліп қарсы алу, тағдырының бағытын өзі қалаған арнаға бұру да мықты адамдардың қасиеті. Ендеше біздің бүгінгі мықты кейіпкеріміз айтқандай, әрбір сәтімізді, сағатымызды бағалай білейік. Келер аптада амандықпен жүздескенше.